Мамлекетімізде Сулайман Бахырғани хикметлері кеңінен таралуына қарамастан, оны жинау, баспаға тайлау істері соңғы уақытларға шекем қолға алынбай келді. Деп, 1991 жылы Ибрахим Хаққұл, Хамсайфиддин Рафадиновлардың баспаға тайлауында Сулайман Бахырғанидің 1848-1898 жылдардағы Қазан баспасы тикарында Бахырған кітабы деген атпенен жарық көрді. Бұдан соң және бір мәртебе Залиман таярлаған баспа тикарында Қаршы қаласында 1993 жылы Акимата кітабы Сулайман Бахырғани туралы деген атамада басылып шықты. Бұл баспаны Ешболат һәм Қожамұрат Жаббаровлар баспаға таярлаған. Тасауф ағымының үлкен уәкілі жерлесіміз Сулайман Бахырғани хикметлері Қарақалпақ тілінде елі толық жарияланбады. Алишер Науаи өзінің Насаимул Мухаббат шығармасында Ахмет Ясауи Хамоның шәкірті Сулайман Бахырғани туралы былай деп жазады. Әкім атаның аты Сулаймандыр, Қожа Ахмет Ясауидің мүрідідір. Ислам діні тарихында суфизм, тасауф ағымы 7-ші ғасырдың 2-ші жарымында пайда болған. Суфизм ағымының пайда болуының тикарғы себепшілерінің бірі Мұхаммед пайғамбар. Қайтыс болғаннан кейін айрым мемлекет башылары ислам дінін мемлекет һәм хакімлердің мәтлеріне бойсындыруға әрекет етті. Ислам дінін адамларды құлықтан құтқарып, азатлыққа ерістіруші дін сипатында қабыл еткен қарапайым халық оны езу құралына айландырған дүния параз хүкімдарлар һәм дін иелеріне қарсы наразылығын білдірді. Тасауф, әне осы наразылықты сәулелендіруші ағым сипатында пайда болды. Оның уәкілдері қағылы ұрсларға қарсы болып, хүкімдар һәм хамелдарларға нәпсіні шекаралау, адал менетпенен күн кешіруге шақырықлар, таслар, дүния паразылықты қатты сынға алар еді. Тасауф талиматында адалатсызлық, жамалық, парақорлық, надалық, дүния паразылық үлетінің рауашлануына шарайат жаратып берген бұл дүнияны байлықты, нәпсіні кеуілден қууға шақырып тасланады, рухи пәкілік үгіт насият етіледі. Тасауфте Нажмаддин Кубра, Бахауддин Нақшбанди, Ахмет Ясауи, Амтауда басқа суфилардың өзіне тан тарихаты жаратылған. Тарихат бұл жол. Алла-Тала дидарына ашық пенделердің өзінің жаратқанына баратұғын жолы. Ясауи тарихаты Насырда жазылған, Ахырнама минетінде баяланған. Бұл тарихат бойынша шариат, тарихат, мағрипат, һәм хақиқат басқышылары болып, әрбір басқышы 10 бөлімнен ібарат. Осы басқышыларды өткен инсан рухи кәміллікке ерісіп, Алла Тала һәм оның Расулі менен дидарласу бақытына миясар болуы үгіт насихатланады. Солықтан да Бахырғани шариат базарында тақсыл керек, тарихат базарында тақсыр керек, хақиқат базарында асыр керек, әлем миғнат хақ асырын білсе болмас. Мағрипат дариясында ғаббос болып, мұхаббат гауһарларын алғым келер, тарихат майданында паруаз қылып, ол туба дарағына қонғым келер, деп жазады. Тасауфте инсан ұлғланады. Соның үшін Сулайман Бахырғани өзінің хикметлерінің бірінде «Кімді көрсең Хызыр біл, түнді көрсең Қадір біл», деп жазады. Ясауия талиматында Алла Тала һәм оның Расулі Мұхаммед пайғамбар дидарына ашықлық тикарғы орынды елейді. Сулайман Бахырғани, сенің дәртің маған дармандың артық, саған құл болғаным сұлтандың артық, үш қылышы байланды дәрушілердің ішінде, қашан болғайып салың жамалыңды көрсем мен, Мансур яғлық болубан дарда мәжіліс құрсам мен, әр кім тілесе дидар ашық болып жүрер зар, ядын айтайыр бедар, сахар уақыты болғанда, деп жазады.